Hello everybody. Hello everybody, достар, бүгінгі видеода мен сіздерге обычный скинді көрсетейін. Міне, обычный скин темір адамның. Енді кеттік, жүрейік. Міне, ұшайық па? Тез. Ой, мә, ұзын слиз екен, жарайды. Түсейік. Ыс, ұш, ұшып кет. Ұш, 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 ұш. Менің киімім. Достар, алыс қашып кетті. Жарайды. Қаштық, достар. Қаным жазылсын. Ойладыңдар ма сіздер? Мен сразу құлап қаламын. Жоқ. Мен ұшам. Бірақ ақырын. Достар, не деп ойлайсыздар? Мен қалай ұшып отырмын? Ол бірақ модпен. Ұшатын мод емес. Мынаны көріп тұрсыз ба? Міне. Мынау джетпак. Оның қолынан былай ұшуға болады. Міне. Джетпакты кисек, мынандай алдында топ болады. Енді творческий болайық. Әпесе слиздар біздің мүшет ете береді. Видеоға басуға ұмытып кеттім. Міне, артымызда джетпак тұр. Былай бассақ, ұшамыз. Міне. Ал былай ұшпас үшін былай түсе саламыз. Енді ой, достар, алдында мынандай. Бәрі бәрі бітпері. Марк 500. Конечно, обновление. Ага, міне. Біз Мстители финалды ешкім көрмеді. Өзім мен де көрмедім. Бірақ Мстители война бесконечности көрдім интернеттен. Полностью. Жарайды, достар, сау болыңдар. Мынау мод үшін лайк басыңыздар. Сосын подписка жасаңыздар. Сосын бәрібір, бірақ подписка, лайк, комментарий жазыңыз. Кім кімнің комментариясында 0 лайк, 0 айт, ана 0 лайк болса, соны мен видеоға көрсетемін видеода. Жарайды, достар, сау болыңдар. Ой, тоқтаңдар.